Түркістан облысты спортының дамуына сүбелі үлесін қосып келе жатқан Тұран спорт ойын түрлері клубы жұма жарқын жетістіктерін қорытындылады. Жиында үздік спортшылар марапатталып, оларға құрмет көрсетілді. Бұл күн Түркістанда кәсіби спортшылар үшін ерекше күн болды. Еліміздің спортының өркендеуіне мол үлестерін қосып келе жатқан Түркістан облысының Тұран спорт ойын түрлері клубын ғаламат жеңістерімен жетістіктерін елге паш етті. Тұран спорт ойын түрлері клубы жетістіктерін саралады. Футбол, гандбол және волейболдан жоғары лигада өнер көрсететін ерлер мен әйелдер арасындағы командасы да екінші орыннан көрінді. Сонымен қатар ұлттық лигада сынға түсетін баскетболдан әйелдер командасы да Қазақстан чемпионатында көш бастады. Осындай жақсы жаңалықтар мен жанкүйерлерін қуантқан жиында Түркістан облысы әкімінің орынбасары Сәкен Қалқаманов тәуелсіз еліміздің спортының жаңғыруында жерлестеріміздің бұл ірі жетістіктерін жоғары бағалайтынын жеткізді. Айта өтерлігі, облыс намысын волейболдан Қазақстан чемпионатында қорғап келе жатқан түркістандықтар өткен жылы күміс жүлдегер атанған болатын. Ал гандболдан сынға түсетін саңлақтарымыз тур ойындарында да көш бастап келеді. Ал жасыл алаңда талай жетістікке жетіп келе жатқан Тұран Томирис қыздар футбол командасы 2021 жылы жүлделі екінші орын иеленгенін жанкүйерлер жақсы біледі. Нәтижесінде түркістандық кәсіби футболшы қыздар УЕФА Чемпиондар Лигасына жолдама алды. Бұл туралы білікті басшы Тұран спорт ойын түрлері клубы директоры Сабыржан Бұлдырықов айта өтіп, айқын мақсаттарға жерлестеріміздің ыстық қолдауларының арқасында қол жеткізіп келе жатқанын тілге тиек етті. Біздің командамыз осы 3 жыл ішіндегі қорытындылар, биылға құда қаласа, қорытынды жаман емес. Кеше ғана осы баскетболдан, ұлттық лигадан чемпион атандық. Алтын белмеген күміс болып қалған командаларымызға келешекте, келесі жолы, келесі жылдары чемпион болатын үміттеміз. Құда қаласа, жалпы командамыз жаман емес. Қазір баскетбол командасы чемпион болды. Ұлдар командамыз баскетболдан, олар жастар арасында чемпион болды қазір. Таңда волейболдан ұлдар және қыздар командамыз жоғары лигада екінші орын аяқтады. Командамыз гандболдан тұрған командамыз қазір таңда алдыңғы қатарда келе жатыр. Бұл кәсіби клубтың құрылғанына көп уақыт өте қоймаса да, күні бүгінге дейін осындай жарқын жетістіктерімен көпшілікті қуантуда. Басқосуға арнайы қатысқан ел ағалары Қуаныш Айтаханов пен Дархан Мыңбай сынды азаматтар саңлақтардың бұл жеңістеріне жоғары бағаларын берді. Түркістан облысының спортын басқарып отырған Қанат Жолдықараев пен облыстық соттың төрағасы Тұрысбек Миятбеков кәсіби спортшы ұл-қыздардың бұл қуаныштарын бірге бөлісті. Айкер Мегізбек, Рауан Амангелді, Айға қоғамдық телеарнасы.